мен іс жүзінде демалмадым тапқан барлық жалақымды тамаққа жұмсадым міне сіздің өміріңізде жасылан пайда болды мұнда ол әлі пайда болған жоқ сіз салмақ жо. түсіргенше бизнесмен бірге оған келгенше дейін күтті yeah. ме ал қазір жағдайларыңыз қалай үй ит ағаш балалар тек осы жылдың ішінде біз бестен астам елді араладық еркіндік барлық мағынасында жасұлан назгүл сәлем сәлеметсіз бе қайырлы күн біз алматыдамыз бүгін біз сіздермен нутришн мен бизнес мүмкіндіктері тақырыбын талқылаймыз ал енді бастайық бастайық бірінші сұрақ бірнеше сұрақтар болады олар басында қысқаша болады ал мен істің әлпетіне кіру үшін иә yeah, жастарыңыз қаншада 34 жасым. 36. сіз отбасы болып қанша жыл біргесіз 5 жыл 5 жыл біргесіздер жақында алты жыл болады мен күттім бұл қалыпты түзету сұрақ Ө, сіз қанша жыл гербалаев бизнесіндесіз ресми түрде жеті жыл ол төрт жыл бұрын қосылды яғни сіз бірінші болдыңыз иә yeah. керемет сіз компанияға қалай келдіңіз сізді шақырған ол қандай адам немесе қандай да бір құбылыс па әлде қалай осы алматы қаласына бұл мегаполиске арман қаласына мен өз арманым үшін келдім өзім үшін бір нәрсе іздедім барлық адамдар сияқты мен өзімді түрлі мамандықтарда сынап көрдім мен бизнесті аштым әрине қосымша салма қостым бірақ сіз армандайтын нәрсе болған кезде өмір сізге мүмкіндік береді кен бұл мүмкіндік менің достарым берген кішкентай жасыл сертификат болды менің ойымша жоғарыда шешіп қойған барлығын менің міндетім осы мүмкіндікті пайдалану болған еді мен салауатты өмір салты клубына серіктес болу үшін нақтырақ айтқанда досымды қолдауға келдім. Клубқа келген кезде салмағыңыз қанша болды есіңізде ме шамамен 70 килограмм 70 келі иә yeah. өз салмағыңызды қанша уақытта төрт ай ішінде мен салмағымды шамамен 17 жеті килограммға түсірдім менің кеңесшімнің кәсібилігінің арқасында пікірлес адамдар бұл барлық нәрсе мотивация мені шабыттандырды бірақ мен бизнес мүмкіндіктерін қарастырған жоқпын мен бұл клуб бір адамға тиесілі деп ойладым және мен фитнес клубқа қатысқандай болдым онда көптеген позитивті адамдар өте сапалы тамақ және керемет қолдау барлығын көрдім поддержка осы кезде сіздің өміріңізде жасұлан пайда болды әлде жоқ па жоқ ол бұл кезеңде әлі пайда болды ол сізді салмақ түсіргеніңізді бизнеспен өзін өзі қамтамасыз ете отырып оның өміріне yeah. келгеніңізді күтті ме сіз бизнеске қалай келдіңіз мен бір іс шараны көрдім ол жақта не көрдіңіз ауқымды әдемі адамдарды көрдім компанияның тәуелсіз серіктестерге деген көзқарасы тәлімгерліктің қолдауын көрдім жас перспективті қыз ретінде мен осы компания аясында дамып біртіндеп отбасымды шақырғым келетінін Керемет, жасұлан сіздің өміріңізге керемет назгүл келді сол уақытта сіз немен айналыстыңыз мен мұнай компаниясында жеті жылдан астам инженер болып жұмыс істедім бұл жұмыс маған көлік қызметтік пәтер ақша берді және тағы солай шетелде оқытты Келесіңіз бұл айтқаныңыз кейбір адамдар үшін арман неліктен бәрін түбегейлі өзгерту туралы шешім қабылдадыңыз біз отбасымызды құрдық қызымыз дүниеге келді екі күннен кейін мені бір жармайға айға келесі сапарға жібереді Сапардан соң оралғаннан кейін назгүлге қосылып ортақ бизнесімізді одан әрі дамытуға шешім қабылдадым осылай болды назгүл сіз бұл шешімді қалай қабылдадыңыз қуандыңыз ба мен қуандым бірақ бұл үлкен жауапкершілік болды Үйткені, мұндай лауазым кез келген арманы Жәнде мен түсінемін неге ол мұндай шешім қабылдағанын. Неге? себебі ол отбасының адамы және де өз құндылықтары бар бірінші кезекте ол әке және ол кезекті сапардан оралғанда былай деді мен өмір бойы біреуге жұмыс істей алмаймын мен отбасылық бизнеске қосылғым келеді және саған көмектескім келеді балалармен көбірек уақыт өткізгім келеді мен қызымыздың өсіп келе жатқанын өз көзіммен көргім келеді өйткені бір жарым айдың ішінде біраз өсіп кетті және біз отырып салыстырдық мен төрт жылымды гербалайв нутришн бизнесіне арнадым соңында мен қандай жетістіктерге келдім ал ол осы жылдарды өзінің компаниясында қандай жетістіктерге келді менің түсінігім бойынша бастапқы уақытта назгүл сіздің тәлімгеріңіз болды бұл дұрыс деп ойлаймын ал сізді назгүл кім үйретті табысты бизнес әйел болу үшін қайда оқу керек керемет сұрақ себебі біз университетті бітіргеннен кейін бізді ешкім оқытпайды бірақ біз бір жерде жол табуға тырысамыз мен өз бизнесімді аштым мен демалмай көп жұмыс істедім гербалайв нутришнмен кездескенше бес жыл бұрын мен демалмадым тек өз бизнесімді дамыттым тәлімгер де жалпы тренингтер де жоқ біздің компания шеңберіндегі іс шараны көріп мен кереметтілігін түсіндім мұнда бәрі сізді оқытуға мүдделі сарапшылармен мұндай тамаша керемет тренингтер егер мен өз бизнесімді Гербалайф нутришн аясында өткізіп алмауым керек екенін түсіндім мен бұл жерде жай ақша таппаймын жеке тұлға ретінде өсемін кәсіби маман ретінде өсемін және де мен бұл білімді өз тобыма одан әрі жеткізе аламын деп түсіндім эти сізге мынадай сұрақ гербалайф нутришн бизнесінде сәтті болу үшін не істеу керек мен ақша тапқым келеді не істеуім керек тікелей анық қадамдық нұсқаулық беріңіз және мен осы нұсқаулықты алып ақша табайын біріншіден мен бұл өнімді ұнаттым өзім өнімді іштім салмағымды алты келіге түсірдім өйткені ескі жұмыста мен салмақ жинаған болатынмын осы нәтижені адамдармен бөлісе бастадым адамға шын жүректен айтқан кезде олар түсінеді бірінші күннен бастап ең бастысы бұл бизнес екен түсіну керек және ең маңызды өзіңіз үшін бастық болу бұрын және кейін ойын ойнайық жақсы жұмыс ауғатылық. бірақ үйді үнемі болмайтыныңызды түсінемін әрине бұл нюансдар. Гербалаевқа дейін әдеттеріңіз өміріңіз өздеріңіз қандай болдыңыздар және қазіргі уақытта қандай болдыңыздар айтып беріңіздерші менің ойымда тек ақша табу болды мен тапқан табысымды тамаққа жұмсадым бұл әрине жаман әдеттер мен энергетиктерді көп іштім ескі жұмыстан нашар тамақтандым дұрыс тамақтануды білмедім жасым 27 жетіде болса да бірақ мен өзімді 37 жаста сезіндім иә дәл солай жасұлан жақында түс көрдім түсінде суық термен оянып мұнай мұнарасындағы объектіде салқын түскі ас ішкенін айтты түсінде дейінгі өмірін көрген екен ғой және қорқып кетті ал қазір жағдай қалай өзімді жас сезінемін спортпен белсенді айналысамын жігіттермен футбол ойнаймын жас жігіттермен иә yeah, жас жігіттермен мен олармен құрдаспын деп ойлайды менде ең алдымен әр қыз үшін әр әйел үшін әр ана үшін маңызды нәрсем бұл өзіңіздің күніңізді жоспарлау мүмкіндігі яғни сіз балалармен бірге жүргіңіз келсе олармен бірге уақыт өткізгіңіз келсе дүкенге барғыңыз келсе таңертең сауда орталығында серуендеу керемет ешкім болмаған кезде бәрі жұмыста ал сіз серуендеп сауда жасайсыз сондай ақ сіз қалаған кезде саяхаттайсыз тек осы жылы біз бестен астам елді араладық және ең бастысы балалармен ата аналарымызбен саяхаттадық біз телефонды өшіре аламыз тыныш демаламыз яғни бұны мен еркіндік деп санаймын еркіндік барлық мағынасында білесіз бе мен алматыға келгенде әрдайым армандайтынмын бұл өте әдемі бай қала сіз көптеген керемет машиналарды керемет үйлерді байқаған боларсыз және гербалайв нутришн компаниясының бірінші іс шараға қатысып ойладым осы компанияда мен армандаған пәтерді алматы орталығынан үш бөлмелі пәтерді сатып алы латынымды түсіндім бұл арман төрт жыл ішінде орындалды біз бұған өте қуаныштымыз бірақ біз мұнымен тоқтаған жоқпыз содан кейін жер үй сатып алдық арманымыз үй ит ағаш балалар болатын және ең бастысы біз адамдардың өмірін жақсы жаққа өзгертеміз бұл адамдармен шынайы бетпе бет жұмыс істейтін таза бизнес күн сайын біреу өзін жақсы сезінгені үшін біреу жақсырақ көрінгені үшін біреу жақсы өмір сүрген үшін бір алғысыңды аласың мынадай сұрақ егер гербалайв компаниясының мүмкіндіктерін пайдаланбай ары қарай дамымай онда не болар еді деп ойлайсыз елестету қиын мен ескі жұмыста жұмыс істейтін едім мен бұл туралы ойласам көзіме жас толады сіз айтып отырсыз елестетіп көріңіз деп ал мен тіпті елестете де алмаймын егер гербалаевтың мүмкіндіктерін пайдаланбағанымызда мен қазір отбасымыздың қандай болатынын қаржылық жағдайымыздың қандай болатынын білмеймін бұл мүлдем басқа өмір болушы еді тіпті ақ қара түсті теледидар болар еді деп те ойлаймын менің ойымша гербалаев бұл түсті теледидар бұл мүлдем басқа өмір және гербалаевтың барлық мүмкіндіктеріне рахмет. Жаслан, назгүл мен сізге осындай сұхбат үшін үлкен алғысымды айтамын рахмет владимир көп рахмет